Енді мына бізге латын жазуы не береді деген кезде, біз мына нәрсені білуіміз керек. Латын жазуы бізді үш әлеммен біріктіреді. Ол үш әлем деп отырғанымыз ең бірінші кезекте қазақты қазаққа қосады. Бір. Бұл мына бүкіл жаңағы әр түрлі себеппен жаңағы қажет болатын болса жаңағы зар заманның кезінде елімайды айтып асып қырасып кеткен қанша сыртта бір 5 миллиондай қазағымыз бар. 5 миллион қазағым неше түрлі жағдаймен кетті. Ол жаңағы біреуді батыста, Еуропада барлық жерде жүрді. Біреудің, иә, біреудің құндағында, біреудің құрсағында кетті. Ол адамдар ондай бір өз қалауымен кеткен жоқ. Біз соны ойлауымыз керек. Біз оларға өте жақсы, әдемі көзқараспен қарауымыз керек. Біз оларды құрметтеп жаңағы бауырымызға басуымыз керек. Олардың отанымызға қарай тартылуын ойлауымыз керек. Себебі жаңағыдай олар әр қилы қиын жағдай, неше түрлі жағдайда адам басына салмасын ондай замандарды, сондай жағдайларда кетті. Сол кеткен халық өзінің жаңағы мемлекетінде отырған мемлекетіндегі жазуменен қазір біздегі мына жаңағы кирилдегі жазуды оларды оқи алмайды. Қайсы қай мемлекетте отыр, соның жазуын оқиды. Мына Еуропалы жаңағы латында айта берсек енді мына жаңағы кеңестік дәуірде де пост жаңағы не деуші еді, тұрмада мемлекеттеріндегі кирилде жаңағы мынау жақта парсы, Ирандағыларымыз жаңағы парсы жазуында деген сияқты, тіпті біз араб имиратында да бар араб жазуында, Қытайдағыларымыз төте жазуда, енді бізде Канадада, неде де, ақшыта да бар ғой бауырластарымыз, Түркияда, иә, осылардың барлығы жаңағы әр түрлі жазуда отырып, мына біздің отанымыздан шығып жатқан мәдени құндылықтарды пайдалана алмайды. Бірақ ауызша айтқанда түсінуі мүмкін, бірақ онда да үлкендері, ал жаңағы пайдалана алмағандықтан, оған бір арнайы қажеттілік те болмағандықтан жастары қазір тіптен қол үзіп қалды. Енді соны ойлап біздің жаңағы мемлекетіміз дер кезінде жаңа елбасы жаңағы сырттағы бауырластарымыздың мына отанға келіп оқуына жаңағы квоталарды еселеу туралы да шешімдер қабылданды ғой. Сол оның барлығы жақсы қолға алынып жатыр. Бірақ енді біз соны мына қоғамға осыны түсіндіріп, қоғам болып көтеріп алып кетуіміз керек біз осы мәселені. Жаңағы құрылтай ұйымдастырғанда құрылтайды ұйымдастырушылар жаңағыдай осы құрылтайға шақыруға қаттар жібереді екен осы жаңағы жан жаққа. Сонда жаңағы кирилше жазып жібереді ғой енді. Сонда олар біз түсінбедік не жазғандарыңды деп, иә, ағылшынша, иә, өздерінің жаңағы жазуларында қайтып жауап келеді екен. Сонда қараңыз, байланыс болмай жатыр ғой, көрдіңіз ба? Кішігірім ақпаратқа байланысты. Кішкентай ғана сол өзінде бері кел деп айтуға да уақыт. иә, осының өзінде бізде сондай қиыншылықтар болады екен. Бір ғана жаңа құрылтайды ұйымдастырудың өзінде. Сонда енді осы мәселе, осы қиындықтан бізді, осы біз латын жазуына көшсек, әйтеуір мына ағылшын тілі жаңағы жетекші тіл ғой баламдағы, онда тұрған жағы алфавитте тұрған ағылшынның әліпбиінде тұрған әріптерді бәрі оқып танып оқи алады ғой деген ниетпенен осы бізді ең бірінші кезекте осы қазақты қазаққа қосады деп ойлап отырмыз, үміттеніп отырмыз. Енді екінші түркі жұртын біріктіреді. Бізді тұтас түркі жұртын. Түркі әлеммен бізді біріктіреді, тұтастырады. Осы тек қана бір-біріміздің жаңағы тағы да жазуымызды түсінбегендіктен әр түрлі жазуда отырмыз. Тағы да айта берсең жаңағы жазулар шығады. Бірақ сөйлесек түсіне аламыз, иә. Сөйлесек бір-бірімізді түсіне аламыз. Қазір мына YouTube каналдарында осы ағылшын тілін меңгеріп алған жастарымыз түркі жұртындағы осындай жаңағы балағының беті бар деп айтады ғой қазақта, сондай намысы бар жастарымыз, біз түркілер бір-бірімізді түсіне аламыз, қараңдаршы деген мынандай бір YouTube каналдарын бірін-бірі шақырып жаңағы сөздерді жасырып бір-біріне бұл не деген сөз, сөйлемдерді айтып сондай қызық көріп мен аналарды тыңдаймын. Сосын ана бір-бірінің жақсы көріп ар жағында жаңағы бір тамырдан тарап отырған біздің жаңағы қаны бір екен. Қаны бір жаңағы бір үлкен жаңағы өсіп тұрған талдың бұталарымыз ғой. Ол біз ол бір бұтаның жаңағы қурап
түсіп қалуына біз қайғыруымыз керек, біз оны ойлауымыз керек. Сондықтан қандай жағдайда болмасын, біз ойбай біз түркіленіп баратырмыз деп қорықпауымыз керек, бір-бірімізге барынша жақындауымыз керек. Біз бір-бірімізге барынша жақындасақ, әсіресе осындай уақыттарда. Осы кезде мінекей бізге мүмкіндік беріліп тұр қазір. Барынша жақындасақ, ол біз жаңағы айналып өзіміздің жаңағы темірқазығымызда боламыз ғой. Жақындаудан біз қорықпауымыз керек қой, ол айналып өзіміздің тамырымыз қой, темір қазығымыз қой. Жаңағы мінекей түркі әлемі, түркі жұрты деп жаңағы бүкіл әлемде бір үлкен бір жаңағы бір қуат күш болып тұруымыз керек қой, біздің бір тұтас болып тұруымыз керек қой. А біз сол бір тұтастық болмағандықтан да бізді әр жаңағы алпауыттар, әр кім жаңағы күш көрсетіп, не болса соны айтып, жаңағы ниеті дұрыс болмай, мен мына батыстан шығып атқан кейбір кітаптарға да қатты қарным ашады. Мына жаңағы территория, осыншама территорияның Қазақстан деп аталуы дұрыс емес. Ол жаңағы ол жердің жаңағы қанша жерінде, мына солтүстік өңірлерінде неше ғасырдан бері ата-бабасы өмір сүріп отырған біздің орыс ұлт өкілдері бар. Оларға қазақ тілін оқы деп мәжбүрлеп адам құқығын аяққа таптап отыр. Осының бәрі жаңағы гуманизм тұрғысынан дұрыс емес деп не бір кітаптарды жазды. Ерте ме кеш пе мына жердің тағдыры шешілу керек деген сияқты. Ағылшын тілінде шығып жатқан кітаптарды мен қазір бір фамилия есіме түсіп отыр, соның бір жаңағы осындай Оливер Рой деген автор есіме түсіп отыр. Осындай нәрселерді олар неге шығарып жатыр, олардың не ақылары бар? Оның барлығы біздің мына босаңдығымызды пайдаланады. Мына жалпақ жайылып жатқан әдемі жерге көз тігіп сүйсініп қарамайтын, жаңағы сұқтанып қарамайтын елдер жоқ емес. Әрине олар бар, ол алыстан емес, өз қасымызда да бар. Сондықтан біз осыған жаңағы бекем болуымыз үшін ең бірінші кезекте біз түркі жұрты бір болуымыз керек. Бір атаның баласы, мысалға бір үлкен әулет бірін бірі ойлап жаңағы бір дастарханда отырған кезде олар қандай сырттағы адамдар соған қызығып қарайды. Жаңағы тіл көзден сақтасын деп сол сияқты болуымыз керек, біздің бір-бірімізден шошымауымыз керек. Мына жаңағы айттым ғой, Байтұрсыновтар мен сол анау Елде Сомарт, Жанда Сомарттардың кезінде жаңағы сол кездерден ақ мына терминдерді қабылдаудың мәселесінде мысалға былай болған. Өзіміздің тілге мысалға сырттан енетін терминді өз тілімізге сындыруымыз керек, жаңағы икемдеуіміз керек. Босағадан аттатып сәлем жалдырып кіргізу керек қой. Әрине, әдемі айттыңыз. Теңеуді әдемі айттыңыз. Солай алу керек. Бұл бір. Екіншіден өзіміздің түркі жұртымыздың арасын ішінен іздеуіміз керек, осыған лайықты бір сөзді табылып қала ма екен деген. Үшіншіден болмаған жағдайда жаңағы донор болып отырған тілдің, жаңағы терминді ұсынып отырған мемлекеттің жаңа тілдің өзінің тілін кішкене мүмкіндігінше түбірін сақтап, бірақ қалайда да икемдеп алу. Жаңағы ең бірінші айтқанымыз тіл сындыру емес, бірінші айтқанымыз аудару, өзімізге аудару. Екінші түркі әлемінен іздеу, үшінші жаңағыдай жаңағы макаронизм деген терминді айттым ғой, икемдеп алу. Міне осы 100 ғасыр бұрынғы сол мәселе жаңағы Байтұрсыновтардың тұсындағы әлі тұр сол ұғым. Енді осы күнге дейін біздің терминшілерден сұрасаңыз, қанша термин алынды осы түркі жұртынан десеңіз, әлі мінекей мыналар алынды деп көрсете алмайды. Бізде көріңіз әлі, бізде әлі біз байланыс ортамызда болмай жатыр. Сондықтан біз осы латын жазуына келсек, осы байланыс бір ояна ма деп тұрмыз да, осы ұйықтап жатқан бір жансызданып кеткен жаңағы клеткаларымыз ояна ма деп тұрмыз да, бір жаңағы қанның клеткаларға қан жүгіріп өліп қалған клеткаларға қан жүгіріп тіріліміз ба деп сонда үміттеніп отырмыз. Мінекей бұл бізді қосатын жаңағы екінші әлем, түркі әлеммен бірлесу. Енді үшінші,
болса да жаңағы бүкіл әлемнің жаңағы дерменін жүргізіп отырған жетекші тілдері мынау ағылшын, француз, испан, солардың мынау латын жазуы соларда ғой енді. Бұл кәдімгі әлемдегі мына ақпараттың жаңағы шығып атқан көзі, мына ғаламтордың жаңағы 64% бір ғана ағылшын тілі жүргізеді екен. Бүкіл жаңағы 7000 тілдің ішінде. Одан кейін күрт төмендейді. Одан кейін 8% орыс тілі жүргізеді екен екінші орында. Үшінші орында түрік тілі жүргізеді екен. 3%, 3%, 3.4 деген пайызбенен, 3.9 деген пайызбен түрік тілі жүргізеді екен. Қараңыз, сонда ал жаңағы бір хинди тілі бар ғой. 341 ма миллион ғой бір ма не деген жанда сөйлеушілері көп. Солар да жаңағы неге жете алмай жатыр мына пайызнамаға. Жаңағы Қытай да жете алмай жатыр. Сонда жансаның өзі, көптігінің өзі аса бір қозғаушы күш атқара алмай тұр. Тілдің қуатында болып тұр ғой ең бастысы. Тілдің қуатында болып тұр. Ол тіл жаңағы сондықтан біз осы енді мына осы үш әлеммен біргейін деп отырмыз ғой, иә? Сонда біз жаңағы мына қазақпен өзімізбен жаңағы бірігуде, түркілермен бірігуде емін еркін ештеңені уайымдамай оған оп оңай біріп кіріп кетуіміз керек, етене кіріп кетуіміз керек. Ал енді мына үшінші әлеммен жаңағы айтып отырған ағылшын латын жазуында отырған ағылшын тілді әлеммен бірігуде біз кішкене сақ болуымыз керек. Себебі біздің тілімізге бұлар жаңағы онсыз да жаңа алпауыт күш жаңағы сол күш қуат болып тұрғандығының өзі міне мына жаңағы жазуларында ағылшынша жазу көп. Бір балаға әкешесі кигізіп қойыпты, әке шешемді сатып жіберем деген жазуды өзім көзіммен ағылшынша оқып шошып кеттім. Мына жаңағы футболсында жазылып тұр, жазулар болады ғой, әке шешемді сатып жіберем деген жазуды көріп мен мынаусы несі, мынаны жаңағы ата анасына жеткіздім. Сонда ана әйтеуір ағылшынша бір нәрселер жазылып тұрса болды, бұл керемет болып тұр. Біз осыдан сақ болуымыз керек. Біздің тілімізде қазір онсыз да мінекей жаңағы сорғыш тіліміз ғой, сорып сіңіріп алып жатырмыз, сіңіріп орыстықын сіңіріп болдық демей ақ қояйық, тоқтаусыз сіңіріп жатырмыз. Енді міне ағылшынды сіңіріп жатырмыз. Қазір біздің белді журналистеріміз мына экранда тұрады да айтады жаңағы. Экранның өзі орысша айтып жібердім, көрдіңіз бе? Қалай айтам, жеңіл сөз, жеңіл айтуға икемді сөз бар ма бізде? Со, экран деген көгілдір экран ғой, бізде қазақшасы. Сонда айтып тұрдым, стартаптар онлайн да офлайн да ұйымдастырылып жатыр деп айтып тұр. Стартаптар онлайн офлайн деген мынан қай жері қазақша болды сонда? Сонда ана ұйымдастырылып жатыр деген бір сөз қалды енді. Бірақ бұрында біз әлем тілдері университетінде жаңағы қорғап жүрген кезімізде Карлинский деген профессор бір сол аудиторияда сөйлеп тұрып, ғылыми кеңесте сөйлеп тұрған кезінде былай деп айтқан еді, бізге сұрақ қойған. Детский мирда детская площадка бар ма деген сөз, бұл қазақша ма орысша ма деп. Сонда біз шындығында да абдырып қалдық, бұл өзі мынау қай тілде өзі? Детский мирда детская лошадка бар ма деп сұрады. Сонда сөйтсек ол өзі жауабын өзі берді, бұл қазақша дейді. Өйткені етістік бұл жердегі сөйлемде тұрғаны баяндауыш, бұл қазақша болып тұр, сондықтан бұл қазақша дейді. Сонда жаңағы стартаптар онлайнда офлайнда ұйымдастырылып жатыр деген ол қазақша екен. Өйткені ұйымдастырып жатыр деген жаңағы баяндаушымыз сөйлемдегі қазақша болып құдай аллаға шүкір ұстап тұр әлде де. Көрдіңіз бе? Енді ол кетсе енді біз
білмеймін енді, бірақ сөзге ілініп тұрған деген... Тұрлаулы мүшенің соңғысын ілініп тұрмыз ғой, соған, соған ғана ілініп тұрған. Енді біз осы жағынан қатты сақ болуымыз керек. Сосын мына жаңағы шет тілдерін оқытудың Европадан CEF, Central European Framework деген мына орталықтары бар, Reference for Languages деген. Сол орталықта мына бүкіл жаңағы ағылшын тілін оқытатын оқулықтарды шығарып, сонда мына Азияға, бізге Қазақстанға шығарып жіберіп атқан жаңағы өздерінің жаңа деңгей А1, А2 жаңағы белгілеп жіберіп атыр ғой енді оқулықтарымызды. Жоғары оқу орындарында оқып атырмыз, керемет ағылшын тілін үйрену керек деп. Сонда ол оқулықтар өзімен бірге өздерінің менталитеттерін, мәдениеттерін алып келіп отыр. Сол жаңағы мәтіндерін оқып отырсаң, жаңағы некесіз байланыс, не бір жаңағы оның әрбір жаңа детальдарын айту бәрі ананың ішінде тұр, бірақ оның ар жағында олар білмей отырған жоқ, олар өз мәдениетін алып келу жаңағы міндетіменен оны жасап отыр. Сондықтан біз өзімізде оқылатын оқулықтың барлығын өзіміз жасауымыз керек. Мамандар жоқ емес, бізде бар ғой, бір мына қоғамдағы бір жүйесіздік, бізде мамандарды іздеп таба алмаймыз біз. Мамандар жер-жерде жүреді, бірақ соны бір жерде бір үлкен шаруаны маман емес біреулер атқарып жатады. Мамандарды іздеп өзінің мына бірақ ақыр заманның белгілерінде жазып қойған екен ғой, маман емес адамдар жұмыс істейді деп, маман емес адам сол туралы сөз айтады деп ақыр заманның жаңа белгілерінде жазылып тұр екен. Енді соның енді амал нешік оған. Міне осы нәрселерге біз қатты сақ болуымыз керек. Мына әсіресе мінекей жаңағы үшінші әлем ағылшын тілінен, ағылшын әлемімен бірігуге келген кезде біз нені алу керек, нені алмау керек. Шын мәнісінде де алатын да нәрселер бар. Мына тілдің жаңағы методикада, жаңа тілді үйретуде, жаңа тілдің жаңа құрылымында деген сияқты бір кейбір нәрселерді алып, кейбір нәрселердің қажет емесін қойып, біз осы нәрселерді қолға алуымыз керек. Осы нәрселерге біз кәдімгідей бір сақтықпен қарауымыз керек. Енді жаңағы бекерден айтқан жоқпын, ол өз алдына үлкен мүмкін тақырып қой деп ойлаймын. Мына тілдің өзі мысалға лексикологияда біз жаңағы сөздік құрамда не нәрсені қалай атап жүрміз. Мен енді ары қарай бармаймын, осы жерде осылай ғана айтып қоямын. Өз алдына бұл үлкен тақырып, бірақ біз олардан алатын нәрселеріміз осы жерде бар тәжірибеден. Жаңағы тіл үйретуде де олардан алатын тәжірибелеріміз бар. Алып та жатырмыз қазір, алып та жатырмыз. Енді керек нәрсені алып, мынау бізге қажет емес, мынау бізге керек, мынау бізге қажет емес деп кәдімгідей сұрыптап отыратын жаңағы бір талғампаздық қасиетімізді оятуымыз керек болып отыр. Осы арнаулы сондай бір жаңа бір бағдарлама, сондай бір жұмыс, осы латын әріптеймен қатар сондай бір жүйе жұмыс істеу керек сияқты. Жаңа сөзіңіздің ортасында айттыңыз ғой, ағылшын тіліне жыл сайын 25,000 сөз кіріп жатады екен деп. Мысалы ұлан қайыр сөз ғой, мысалға қаншама терминдер. Біз осы соны бақылай аламыз ба, мысалға қазақ тіліне қаншама сөз кіріп жыл сайын демей қояйық, осы уақытқа дейінгі дүниелерді бір сүзгіден өткізе ала бақылай алмай жүрген сияқтымыз. Бізге қазақ тіліне еніп жатса, олар жаңағы тілді бұзар сөздер, жаңағы стартаптар. Оларды енді деп айтуға болады? Оларды, бұларды толық қабылдап алуға болмайды. Бұлар біздікі деп айтуға, сөздікке енгізіп қойға, біз кішкене ойлануымыз керек бұл туралы. Мына Балапан телеарнасында жүргізуші айтып жатыр. Балақай, сен хэппи бонус ұтып алдың деп айтып жатыр. Бала жаңағы балапанды көретін бала, бала бақшаға баратын бала ғой, соған сен хэппи бонус деген ол не сөз? Соны сол балаларға сол жерге ол түсінікті болып тұр ғой, солай айтқаны. Солай ғой, иә? Сол үшін қолданып тұр ғой, иә? Иә, сол оңай болып тұр ғой. Сөйтіп айтқаны оңай болып тұр. Ал оның сол дұрыс па? Ол ешқандай да дұрыс емес. Неге біз олай деп айтуымыз керек? Оның орнына бір қандай бір сөз табу керек қой. Балақай, шүйінші саған бір керемет сыйлық бар деген сияқты бір өзінің ұлтының бір жаңағы. Біз неге сөйтіп айтып осы бейінбіз? Осы сол бейінбіз. Қырғыздардың бағдарламасын қалап отырсаңыз, ондай нәрселер көп кезікпейді. Неге? Шоу мен бағдарламаларын көрсеңіз де, солардан бір ұлттық іс шығып тұрады. Неге? Біздің көшедегі тіл газет журналға, телевизияға шығып кеткен ғой.
Я біздегі сол бейім, мына бейімділік бізді сол бір жағынан сол өзімізді жойып бар жатыр, осы өзіміздің жаңағы бейімділігіміз. Ал енді жаңа ағылшын тіліне 25 мың тіл еніп атқан деген сөз, ол осыдан бір 10 жыл бұрынғы ақпарат бойынша айтайын, мен енді одан кейінгілерін қадағалған жоқпын, сол кездегі ақпарат бойынша жаңағы 114 тілден сөз енген ағылшын тіліне. 114 тілден деген сөз, яғни оның ішінде мына түркінің де тілдері жүр. Жаңағы олар өздерінде жоқ нәрсенің бәрін алып ала береді. Бірақ қолайлы болса тілге, өзінде жоқ болса, мысалы ғана дежавю дегенді алып алды ғой француздардан. Бізде орысша айтып жүрміз ғой дежавю деп. Біз оны олай деп айтпауымыз керек. Бұл не нәрсе де өзі? А, бұл мына жаңағы бір жаңғырып келіп тұратын сәт пе? Бұл жаңғыр шақ деп па, бір сондай бір термин ойлап табуымыз керек қой, өзімізге бір оп-оңай кіріп кете қоятын, сол біздің қолымыздан келеді ғой ондай нәрсе. Біздің ғалымдар термин жасауға неге болады осы? Жасаған терминдер әйтеуір айналымға түспей ақ қояды кейде, көбіне қарап отырсаңыз. Сол өткені жаңағыдай бір қолдануға қолайсыз қып жасаймыз. Мысалға бір ең керемет көзге көрінетін мына кемпір қосақты қараңызшы, қандай ғажап нәрсе. Соның атын біз неге кемпір қосақ деп қойдық? Оның бала кемпірмен қалай байланыстырады оны? Қандай кемпір, қандай әсем дүниені? Қандай әсем дүниені? Одан да бір соған бір сөз ойлап осындай сөздерді ауыстыру керек. Әлде де ауыстыру керек. Осы адам сүйсініп қолданатын қылып айту керек. Мысалы, қандай сөз оңай, ыңғайлы соны айта қояды. Ол мына адамның табиғаты бәрібір сол жаңа бағана Дэвид Кристалл сөзін айттым ғой, жеңіл жазумен жеңіл жүріттіру керек. Күнделікті қолданыстағы нәрсе ғой ол. Ауыр ойлап отырмайды ғой адамдардың бәрі. Сондықтан қолайлы, тез, жеңіл, жылдам болу керек қой. Сол мысалға жаңағының бір кемпір қосақ дегенше оны жауын көпір деп па, бір бір қандай бір әдемі сөз ойлаңызшы. Сон бір жаңағы я бір әтешке ұқсайды, ана бір сондай бір әдем баланы да сүйсінетін қылып бір ең болса әтеш қосақ па, жауын қосақ па, иә бір жаңағы бір сондай бір жақсы әдемі сөз табу керек соған. Мен мына бірақ енді біздің ұлттық жадымызда ол кемпір қосақ деген сөз солай ерсілі болғанымен оның беретін эстетикасы бәрібір сұлу болып тұрады ғой біздің жадымызда. Өйткені дегенменен қолданысқа сөзіміз қолайсыз болып тұр ғой. Сөзіміз әдемі емес. Бұндайда батыл адамдарға бару керек дейсіз ғой. Бару керек осыған. Сөздерді әдемі қылып жасау керек. Мен Аргентинаға сол жақта бізде Росарио қаласында енді бір әңгімеден бір әңгіме шығады. Мына қазақ тілінің орталығы бар. Қазақ ұлтының орталығын жасаған. Бізден осыдан 20 жыл бұрын көшіп кеткен осы кім деген Ирина Вагнер деген өзіміздің осы неміс ұлтты қызымыз сол жаққа тұрмысқа шығып енді отанды сағынады, Қазақстанды барғаннан кейін сол жерден өзі тіл маманы орталыққа шығады. Қазақ тілінің орталығына. Росарио қаласында, Аргентинада. Сөйтіпті, соған мына Қазақстан қазір мына әлеуметтік желілерде Қазақстанның әдемі жерлерін, мына мәдениетін дәріптеуде бір қазақ сондай қызмет атқарып жатқан жоқ. Мына орталыққа сондай бір сондай Алла разы болсын, соны біздің мемлекетіміз елеп, осыған бір жаңағы қаржыландырып, көтеріп, рахметін айтып отыру керек. Қалай да рахметін айтып отыруымыз керек. Өйткені бір қазақ солай жасап атқан жоқ. Аналардың жасап атқан нәрсесін өзің риза болып, мен осы Қазақстанда тұрам ба деп жаңағы домбыранда үйретіп қойдана. Соны енді қазақ тілін оқуды қолға алды олар былтырдан бастап. Соның алғашқы 5 кіріспе бөлімін мен бердім қазақ тілін, ағылшын тілі арқылы үйрету керек болғаннан кейін. Сонда мен олардың өздерінің тілдері испан екен, соны оларға енді қалай да жақындатып үйретуім үшін, жеңіл үйретуім үшін испан жаңа әліпбиімен танысып, бірінші өзім сондай нелерден қадамдардан өтуім керек болды, сатылардан. Соныменен жаңағы ең маңызды сөздерді көрсет, қызық сөздерді көрсет. Жаңағыдай қызық қандай сөз бар? Ана ағылшында жаңа кемпір қосақты рейнбоу деп әдемілеп айтып қойған, көрдің бе? Мынандай рейнбоу деп айтады. Мынандай доға аузын толтырып тұрып жаңбырдың жаңа доға әдемі доғасы рейнбоу. Иә? Ал мен кемпір қосақты ол жерде көрсетпедім. Өйткені мынау өз шұбалаңқы және бір әдемі сөз емес. Біз қазақта қандай әдемі сөздер бар дегенде бар екен арасында. Қанның қызы деген сөзіміз. Қан қызы бар, оны қоңыз. Соны қ деген әріпті өткен кезде жаңа қанның қызын қойып қойдым.
бізде маңы қанның қыз деп айтады. Қандай әдемі сөз деп. Соны олар қызық көрді. Сосын жаңағы енді нан мен таныстырғанда, нанды не деп айтасыңдар деп, өздерінен сұрайын болса, сөйтсем олар пан дейді екен нанды. Сонда испанша нан, нанды олар пан десе, мынау керемет болды. Біз нанды нан пан деп айтамыз ғой. Біз нан пан дейміз. Дүкеннен нан пан алып келдім деп айтамыз біз. Сонда анау нан дегеніміз нан, пан дегеніміз тағы да мен other things to eat деп аларға түсіндірдім де, басқа наннан басқа да жейтін заттар деп. Сонда нан пан дегенді олар бір қызық көріп, осындай бір қызық нәрселермен, қызық атауларменен біз тілімізді үйретуді де жақсы қолға қызықтырып, өзін жақсы көріп отырып, өзің жақсы көрмеген нәрсені кім жақсы көреді? Өзің қызығып сүйсініп айтпаған нәрсеге кім сүйсінеді? Ана презентация жасап тұрғанда да ана психологиялық нелерін үйретеді, жаңағы презентацияның сен таныс кез келген тақырыпты таныстырған кезде сен оған қатты жақсы көріп тұрғаныңды, өзіңнің қатты қызығып тұрғаныңды көрсет деп айтып жатады, үйретіп жатады. Ол шындығында солай. Сен өзің сүймеген нәрсені басқа біреу қалай сүйеді? Әрине. Сондықтан өзіміз осындай сүйіспеншілікпен өзіміздің барымызды аялап, жаңағы әдем болмай тұрған нәрселерімізді әдемілеп, осы мына ақыры реформа болып жатыр ма? Осы кезде кәдімгі жаңағы күрделі жөндеуден өткізіп алуымыз керек қой. Мына тілдің жан-жағындағы мәселелерді. Сіз жаңа өте жақсы анықтама бердіңіз ғой, мына рухани жаңғыру деген мәселеге, тілдің жаңғыру, арылу, иә, тазару. Сіздің ойыңызша осы процесс қанша уақыт жүруі мүмкін бізде? Ауруымыз қалдап, батпандап кіріп, мысқалдап шығады дейді. Қаншалықты сенімдісіз мысалға? Латын жазуының етіп кетуі мүмкін. Иә, болашағына, біздің жаңағы үш әлемді біріктіре алуына, біздің арылуымызға, тазаруымызға, біздің түлеуімізге, өз болмысымызға, қайтуымызға. Ұзақ уақыт кетеді. Себебі біз енді жан-жағымызға қарап отырмыз ғой. Мына біз Өзбекстанда қазір өткендеріне 25 жыл болды ма? Оларда әлі кирилде жазылып, басылып шығып отырған газеттер бар, кәдімгі жұмыс істеп отыр. Сол сияқты ол тіптен олардың ортасында жаңағы Өзбекстанда орысша сөйлейтін қоғам деген қоғам жоқ. Әрине, олар өзі тұтас қой негізі. Тұтас бір жаңағы өзбек тіліндегі қоғам бола тұра. Соның өзінде проблемалар жетеді. Соның өзінде жаңағыдай мәселе болды ма, осы күнге дейін созылып келе жатқан. Яғни бізде де оның үлкен көп уақытқа созылатынына біз дайын болуымыз керек. Сосын енді мәселені жеңілдету үшін жаңағы жанын ауыртпай, орысша безболезненный деген сөз қалай айтуға болады, жанына жеңіл өтіп кету үшін жаңағы біз ұлттық жаңағы патриотизмді, ұлт жандылықты ояту керек бізде. Сонда барып, ох, біз осылай екенбіз ғой, осылай болуы дұрыс екен ғой, біз қате болып жүр екен ғой деген сияқты. Сонда бұл әліпбиді өзгертумен бірге қатар көптеген жұмыстар атқарылу керек дейсіз ғой, иә? Ұлттық санамызды, тарихымызды, мәдениетімізді, әдебиетімізді бәрін көтеру керек қой. Енді мына жаңағы рухани жаңғыру деген бұл тек қана алфавитті ауыстырып, әліппені ауыстырып, одан кейін жаңағы жазуымыздағы сол жаңағы орыстың әріптерін алып тастаумен ғана біте қоймайды. Бұл сол мына орыстануменен бірге еніп кеткен біздің жаңағы тіліміздегі қолданыстар, қате қолданыстар бар ғой мінекей. Біз кейбір нәрселерді көп нәрсе дұрыс айтпаймыз. Мына қазіргі мына машинаның аудармасы Google аудармаға салып жіберіп, соған алып қоя қойып, оның барлығы бізге көп нәрсені аударма мәселесінде ол өз алдына бөлек тақырып қой енді. Дегенмен де жаңағы мына орысшаға, орысшадан аудару бар ғой бізде. Осы орысшадан аударудың жаңа калька деген тәсілмен келіп алған, сөйтіп сіңіп алған мына қате қолданыстарымыздан да арылуымыз керек. Біздің керек болатын болса, мен айтып жүрген үлкен рахмет дегеніміздің өзі дұрыс емес. Оның өзі бізде көп рахмет, үлкен рахмет деген орысшадан большое спасибо. Біз міне қараңыз. Сосын туған күніңмен деп тұрғанның өзі дұрыс емес. Жаңағы мейрамыңмен, мерекеңмен деген одан не болды?
ол жаңағы көлік алғанда біреуге көлігіңмен десе, жаңағы әдемі көлік алып келіп тұрса, саған көлігіңмен дегенмен бірдей ғой, одан не өзгерді? Іштеңе өзгерген жоқ. Мән жоқ қой бұлай. Мән жоқ, мағына жоқ, ол бос сөз болды. Сондықтан жаңағы үнемдеймін деп, орыстардың жаңағы поздравляю, с днем рождения деген сияқты, сондай қате қолданыспен еніп кеткен жаңағы туған күнің мен, мейрамың мен дегенді құрту керек. Туған күнің құтты болсын десе, маған біреу айтса, мен соған ой рахмет айтқаның келсін деп қуанам. Ал деген сөздің энергиясы дереу әсер етеді ғой мысалы. Тек қана құтты болсын деген сөзді айтқан кезде ғана ол көп нәрсеге әсер етеді. Ол ал жаңағы құтты болсын деген сөзі жоқ, ол одан тек қана уақыттың сөзінің шығыны ғана ол. Сондықтан біз осындай нәрселерді түзетуіміз керек. Бұл да міне рухани жаңғыруымыз. Сосын жаңағы осындай енді айта берсең өте көп маған жаңағы осындай мысалдар. Бұдан басқа жаңағы мысалы ректормен бекітілді. 5 минутқа кешікті. Бәрі міне орысша на 5 минут опоздал. Орысша 5 минут кешікті ғой бізде. Осы сияқты толып жатқан өзіміздің мына журналистеріміздің өзі қазір осылай қолданып тұр. Өзі білмейді бұны қайсысы дұрыс. Журналистер былай қойғанда ғалымдардың өзі. Мен ойлаймын деп тұрады. Әптен сіңісіп кеткен. Сіңіп кеткені соншалық мен ғалымдардың қазір мен ойлаймын деген сөзіне таң қаламын. Ғалым бола тұра қалай ол мен ойлаймын деп айтады. Ол ағылшындағы I think, сосын орысшадағы я думаю, қазақшада меніңше, менің ойымша, мен былай ойлаймын. Сол мен ойлаймын деп бастайды сөйлемді. Сонда осы мен енді осы саланы жаңағы зерттеп жүргеннен кейін кәдімгі осы мен ойлаймын деген сөздің өзі осыдан 13-14 жыл бұрын жоқ еді. Сол жоқ болатын. Содан кейін бұл пайда болды. Енді қазір оны айтпайтын адам қалмай бар жатыр. Сосын жаңағы өйтуіміз керек біз, бүйтуіміз керек біз. Ол қандай грамматика? Мінекі осындай қатты болады ма, барады ма? Иә. Сосын жаңағы көрсететін бол жаңағы көрсетеміз деген бір жаңағы мезетті атқарылатын әрекеттің өзін көрсететін боламыз деп айтады. Журналистеріміз бар ғой, ол да ол көрсететін боламыз деген болашақта қайталанып келіп тұратын әрекетті білдіретін грамматика болу керек. Оның өзі дұрыс емес. Сонда біз енді біз осыны ғалымдарымыздың өзі ажырата алмаса, жаңағы тілдің майталмандары журналистеріміз ажырата алмаса, енді бұл көркем әдебиетке де осылай еніп жатыр деген сөз. Енді ол осылай қатталды ғой, біз одан қалай арыламыз? Енді қалай да осыны біз қолға алмасақ, өліп кетіп атқан тілді де тікейтіп алып атқандар бар ғой. Мен Африканың үш кемпір қалыпты сөйлейтін жаңағы бір тілді. Сол үш кемпір қолға алып атыр тілдерін оқытуға, өздерінің ұрпақтарына. Олардың жаңағы тілдерін, жаңағы дыбыстары да қолайсыз екен. BBC-ден қарап отырым, бізді таңдайын қақпа жаман дыбыс деп айтады ғой. Аналардың бір дыбысы сондай екен, таңдайын қағады екен. Сондай тілді де жаңағы өліп бара жатқан тілді көтеріп алуға жұмыс істеп жатыр. Енді біз әлі де ондай жағдайға бара қойған жоқпыз ғой. Бірақ енді былай босаңсып отыра берсек, жаңағы 100 жыл бұрында да осы мәселе тұр еді, әлі тұр. Бірақ бізге қоғамға кішкене батылдау болу керек. Біздің ер азаматтарымыз батылдау болу керек. Бізде қазір әйел азаматтар батылдау болып бара жатыр ма, мен соны түсінбеймін. Жаңағы сында да жүрген әйел азаматтар көбінесе бір қоғамда да бір осылай бір ортаға шығып айтып атқандар әйел азаматтар, біздің ерлеріміз қайда кетті жаңағы елдің жүгін арқалаған. Енді Құдай бет аулақ жау шауып кететін болса жаңағы былай тұрыңдаршы деп әйел адамдар шауып кететіндей сондай жағдайға кетпекші. Біздің ер азаматтар өзінің жаңағы тұғырлы орындарында болсыншы. Мен енді тілегім осы, біздің ер азаматтарымызға сенеміз. Енді әйел азаматтарды мен сендер қоя тұрыңдар деп іштен айтып отқан жоқпын. Олар кәдімгі бесік біздің аналарымыздың әрине қолында, осы барлығы бесіктен келеді ғой. Біздің ана әлдей-әлдейді бесік жырын қазақша баланың құлағына айтса, ол бала ертең батыр болып өседі деген тербетіп отырса баласын, елдің ертеңісің деп оған жаңағыдай өлеңін айтып отырса әдемі даусымен, ол ертең сондай болып өседі.
Рахмет, алтын уақытыңызды қиып, сүбелі жаңа тың ойларыңызбен бөліскеніңізге, жаныңыз ашып, жүрегіңіз ауырып айтқан әңгімеңізге шын жүректен алғыс айтамыз. Ахмет Байтұрсын бабамыз сөз жоғалған ұлттың өзіде жоғалды дейді ғой. Байтұрсын ұлының сөзде отырғаны сол жай ғана ауызекі сөйлеу құралы емес, біздің тіліміз, дініміз, діліміз, тұтас ұлттық елдік тағдырымыз ғой. Сондықтан халқымыз айтады, өзіңді өзің сыйласаң жат жағынан түңілер дейік. Өзімізді өзіміз сыйлайық, өз мәдениетімізді құрметтейік, өз алфавитімізге, өз түп тамырымызға оралайық. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар.